В Кенджи Фуджита, представителя страны восходящего солнца. Японские боксеры известны всему миру прежде всего своими победами на профессиональном ринге. Очень-очень много у них победителей различных версий. Как правило, они все выступают в самых легких весах, но все они, конечно же, рано или поздно выходили из любительского ринга, поэтому будем смотреть, не будем забегать вперед и заранее навешивать победу на нашего боксера Закира Сафиуллина. Ну, Закир свою работу знает хорошо. Он действующий финалист чемпионата Республики Казахстан, воспитанник Южно-Казахстанской школы бокса. В прошлом году у себя дома сумел... Точнее, уступил Берику Абдрахманову звание чемпиона мира. Была очень жесткая, яркая, беспринципная битва между этими опытными мастерами кожаной перчатки. Сейчас Закиру Сафиуллину нужно красиво завершать выступление наших боксеров в этой весовой категории. Ну а дальше, напомню вам, мы... перейдем на весовую категорию до 75 килограммов. И первой же схватке, точнее после этого поединка, мы будем болеть за Абельхана Аманкула, нашего финалиста чемпионата мира. Поэтому, если у вас какие-то есть дела прямо сейчас, заканчивайте их поскорее. Болейте за Закира Сафиуллина и зовите всех друзей и родственников к экранам телевизора, к прямому эфиру телеканала Каспорт, потому что будет... биться серебряный призер чемпионата мира, один из самых перспективных боксеров нашей национальной сборной. Сонмен алпыс келі салмақ дәрежесіндегі 8-ден 1 финалдың соңғы жекпе-жегі. Закир Сафиуллин, Фуджита Кенджи. Қазақстан мен Жапония құрамаларының боксшылары. Кеше бір жекпе-жек өткізген болатын Закир. Қырғызстандық Қанат Нұрланұлын техникалық нокаутпен ұтты. Закирдің дайындығы өте керемет. Бұл жекпе-жекте де аса қиындықсыз жеңіске жетеді деген ойдамыз. Бірақ енді кез келген қарсыласты бағалап шығу керек. Кез келген жекпе-жекте қолы қысқа, бойы аласалау болғанмен өте мығым, тығыншықтай боксшы екен. Кенджи өте жылдам екен мінекей. Закир әзірге асығатын емес. Аңысын аңдып жүр қарсыласының. Бірақ іске көшу керек. Қолдай аққа тұрмайды, өте жылдам. Енді-енді бір-екі соққысы дарыды қарсыласының. Енді қанша жылдам болғанмен көп соққысы далаға кетіп жатыр. Кенджидің ауа қармақ қалып жатыр қолы, құлашта бұрған соққылары. Сонымен бірінші раунд аяқталды. Бірінші раундта Закир Сафиуллин көп ашыла қойған жоқ. Қазір енді Нұрғали Сафиуллин мен Мырзағали Айтжанов бар ақыл кеңесін айтып жатыр. Азия чемпионатының күміс жүлдегері 2015-2017 жылдардағы
Енді 60 келі салмақ дәрежесіндегі белді боксшылардың бірі осы Закир Сафиулин. Екі дүркін Қазақстан чемпионы 2013-2014 жылы Атырау мен Таразда топ жарған болатын. Ал былтыр Шымкентте күміс жүлде иеленді. 2005 жылы Бангкоктегі Азия чемпионатының күміс жүлдегері. Астана Арлан сапында да біраз жылдар өнер көрсетіп, шеберлік шыңдаған боксшы. 2015-2017 жылдары бүкіл әлемдік бокс сериясында жеңімпаз атанды. Астана Арлан сапында жүріп, қарсыласы қазір еркін көрсілуіне мүмкіндік беретін емес. Закирдің алдын орап кетіп жатыр. Өте жылдам боксшы екен. Азия чемпионатының жүлдегері жапониялық спортшы, 1994 жылы туылған. Жалпы енді әлем чемпионаттарында, олимпиада ойындарында кереметтей нәтиже өнер көрсетті деп айта алмаймыз. Бұл спортшына жалпы Жапониядан 5 боксшы келген еді. Соның қазір айтайын, үшеуі жарысты аяқтады. Үшеуінде алдын қазақ боксшылары ораған. Атап өтсек, 69 келі салмақ дәрежесінде Шымбергенов Хира Окиді жеңді. 52 келі салмақ дәрежесінде Қуандықов Томайяны ұтты. Және 64 келі салмақ дәрежесінде Бектергенов Дайсукені жеңді. Бұл кездесу осының алдындағы жекпе-жек секілді, әділет құрметпен Руджа Кран арасындағы жекпе-жек секілді аса тартысты өтіп жатқан жоқ. Құрметіп айқын басымдыққа ие болған еді. Бірақ қазір Закир Сафиулинен ондай қарқын байқай алмай отырмыз. Дегенмен де енді қарсыласына есе жіберіп жатыр деп айта алмаймыз. Сәт сайын тізгінді уақыт өткен сайын қолға ала бастады Закир. Өйткені көп қимылдайын деп жүріп, қазір біраз шаршап қалған екен. Күншығыс елінің өкілі. Сәл алыстау орта қашықтықта жұдықтасқан ыңғайлы Сафиулинге, бірақ мұндай қашықтықтарда соққыларын енді ғана дөп тигізіп жатыр. Бұған дейін шалт қимылмен мүмкіндік бермеген жапониялық спортшы. Ал жақын жүріп жұдырықтасу сәл ыңғайсыздау Закирге. Өйткені қарсыласынан ұзын, бойшаң, қолдары да ұзын. Іші бауырына еніп кетеді. Жапониялық ыңғайсыздау болып жатыр. Ал алыс қашықтықта бірінші раундта соққыларынан сытылып кеткенмен, екінші кезеңнің соңғы минутында Сафиулин біраз соққыларын дәлді артты. Астынан көтер, үстінен ұр деген ақыл кеңесін тыңдап отырмыз. Мырзағали Айтжановтың әрине Қазспорт телеарнасы осы Қазақстан ұлттық құрамасын 10 жылдан бері жаттықтырып жүрген білікті бапкер Мырзағали Айтжанов жайында да деректі фильм дайындап жатқанын айта кетейік. Мырзағали Құланұлының үшін бас бапкер ретінде бұл үшінші Азия ойындары болмақ. Джакартада өтетін, және бұған дейін 2010 жылы біздің боксшыларымыз 2 алтын, 2 күміс, бір қола медаль алған болатын. Ал одан кейін 2014 жылы Инчхонда Айдаспанға бірақ шығарды. 6 алтын еншіледі біздің балуан боксшыларымыз.
бір күміс, бір қола медаль иеленген болатын ерлер құрамасы. Бірақ енді алдағы Азия ойындарында қазірдің өзінде 3-6 жоқ деп есептей беруге болады. Өйткені 81-91 және аса ауыр салмақ дәрежелерін алып тастады. Азия ойындарынан 10 салмақтың 7-і қалды. Енді бұл 3 салмақты 3-6-дан айырып отыр десек қателеспейтін шығармыз бізден. Әділбек Ниязымбетов бар, мысалы 81-де Бек Нұрмағанбетов бар, екеуі де алтын алатындай шамасы бар боксшылар. 91-де Антон Пинчук бар, Василий Левит бар. Пинчук айтпақшы 4 жыл бұрын Азия ойындарының жеңімпаз атанған болатын. Ал қазір Сафиулин қарқынды күшейтті. Ал аса ауыр салмақта әрине Қоңқабаев бар. Демек бұл жолы құрлық ойындары, Азия ойындары әрине біздің боксшылар үшін оңайға соқпасы анық. Бірақ енді өзге де жігіттеріміз бар әрине. 75 келіде, 69 келіде. Әсіресе осы екі салмақта біздің боксшыларымызға үміт артамыз. 56 келіде. Жалпы осы турнирде де осы аталған салмақтағы бәсекелер өте қызықты, тартысты болмақ. Ол жайында сәл кейінірек. Қазір әбден шаршады жапониялық боксшы. Алғашқы раундтағы қарқыны қорқытып еді, былайша айтқанда, шынын айтқанда. Өте жылдам, соққылары да жойқын. Бірақ сол екпіні қазір басылып қалған екен. Ал керісінше Сафиулин өте тамаша тактика ұстанды. Қанша жылдан болғанымен, бірінші раундта қарсыласы қанша ұмтылғанымен көп соққы жіберген жоқ. Ал екінші, үшінші раундта мінекей қалаған жеріне таңдап жүріп, үстінен басып та ұрып, басынан көтеріп те ұрып. Емін еркін жүр. Тамаша. Қабағы да жарылған екен жапон боксшының. Сонымен жекпе-жек аяқталды. Әрине Закир Сафиулиннің жеңісіне ешқандай да шүбә келтірмейміз. Бірақ төрешілердің шешімін күтейік. Әлгінде Саматәлі Төлтаевты да жеңіске жетті деп ойладық қой. Бірақ төрешілер өзбек боксшына басым ұпай берген екен. Сонымен көрейік. Закир Сафиулин 4-1 есебімен жеңіске жетті. Бұл Сафиулиннің екінші жеңісі осы турнирдегі. Қырғыз боксшысын ұтқан, енді жапониялық қарсыласында жеңді. Енді ширек финалда Әділет Құрметов пен Сафиулин кездеседі. Қос бірдей қазақ боксшысы, өзі осы екі ғана боксшымыз қалды. 60 келі салмақ дәрежесінде Саматәлі Төлтаев пен Берік Әбдірахманов жарысты аяқтады. Сонымен құрметті көрермендер, 60 келі салмақ дәрежесінде 8-1 финалдың жекпе-жектері аяқталды.